Соңғы жылдары жүрек ауруына шалдыққандар қатары көбейіп барады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының статистика мәліметіне сүйенсек, жыл сайын 18 миллионға жуық адам жүрек ауруынан қайтыс болады екен. Ертеректе бұл сырқат ересек адамдарда ғана кездессе, статистикалық мәліметтер дерттің жастар арасында да артып бара жатқанын байқатады. Сіздермен бірге дертке тауарнасы, құрметті оқырман, осы айдың соңына дейін 100 000 оқырманға жетуге ат салысуларыңызды сұраймыз. Ол үшін арнаға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны баса кетіңіз. Сіздің оп-оңай, болмашы ғана әрекетіңіз бізді шабыттандырады. Жүректің ауруы қандай да бір сырқаттың асқынуынан немесе жүрек қан-тамыр жүйесі қызметі бұзылуымен зақымдануынан пайда болатын ауру. Жүректің ишемиялық ауру қаупінің жоғарылауына байланысты 3 топқа бөліп қарастыруға болады. Біріншіден, ата-ана арқылы берілетін тұқым қуалаушылық. Әлем халқының шамамен 25% генетикалық факторларға байланысты миокард инфарктісінің дамуына бейім. Сондықтан да сізде жүрек қан-тамыр ауруларын болдырмас үшін салауатты өмір салтын ұстанып, дұрыс және теңгерімді тамақтану маңызды. Айта кету керек, С дәрумені жүрек ауруларына қарсы қорғаныс қасиеттеріне ие. Екіншіден, ер адамдар жүрек ауруларының дамуына көбірек бейім келеді. Себебі оларда әйел адамдардағыдай жыныстық гормон, яғни эстрогендер жоқ. Бұл белсенді заттар қан-тамыр мен жүрекке қорғаныс әсерін тигізеді. Сол себептен де көп жағдайда ер адамдар жүрек ауруларына жиі шалдығады. Үшіншіден, әрине, адамның жасы ұлғайған сайын қандай да бір аурумен ауыру қаупі де айтарлықтай арта түседі. Сондықтан да егде жастағы адамдар мейлінше денсаулығына мән берген абзал. Жүрек шамамен минутына 70 рет, бір жылда 37 миллионнан астам рет соғады. Егер жүрек ауырса, бүкіл ағзаның жұмысы нашарлайды. Елімізде адам өлімінің 47% осы жүрек ауруы себепкер болады екен. Жалпы, жүрек ауруларының түрлері өте көп. Ең көп тараған түрі стенокардия немесе жүрек миокарданың ишемиясы. Ишемия деген жүректің қалыпты жұмыс істеу үшін оттегінің дұрыс клеткаға бармауы салдарынан болады. Себебі қан тамырларда оксидативті күйзеліс орын алғанда тамыр қуысы тарыла бастайды. Жүрек аурулары әлемнің көптеген дамыған елдерінде денсаулық сақтаудың басты проблемалардың біріне айналған. Дертке әкеліп соғатын басты себеп адамдардың өз денсаулықтарына көңіл бөлмеуінен болады. Жүрек ауруына хабар беретін 10 белгі. Жалпы, адамның ағзасы көптеген үлкен мәселелердің алдын алу үшін кішігірім белгілер беріп отырады екен. Бастысы ол белгілерді назардан тыс қалдырмау керек. Әсіресе егде жастағы қарттар, сондай-ақ артық салмағы бар, қан диабеті және гипертониямен ауыратындар немесе холестерині жоғары адамдар денсаулығына салғырт қарамаған жөн. Шыны керек, көбіне жүрек ауырып сыр бергендерге мән бермей жатамыз. Алайда сіз байқай бермейтін жүрек ауруының 10 белгісін сіздерге ұсынамыз. Бірінші, кеуденің ауырсынуы. Мамандардың пікірінше кеуденің ауырсынуы ең көп таралған болып саналады. Оны нақты сипаттау мүмкін емес. Себебі кейбір адамда кеуде тұсы аздап ауырса, басқаларында шымшу немесе жаншып ауыратын кездерде болады. Егер мұндай сезімдер пайда болса, онда жүректің ультрадыбысы немесе кардиограмма жасату керек. Бірнеше минуттан астам уақытқа созылған қатты ауырсыну кезінде жедел жәрдем қызметіне жүгінген жөн. Екінші, тәбеттің жоғалуы, жүректің айнуы, асқазанның ауруы немесе ауырлық сезімі. Әрине, жүрекке ешқандай қатысы жоқ көптеген себептерге байланысты ас қорыту жұмысы бұзылуы әбден мүмкін. Соның бірі ешқандай себепсіз жүрек айну немесе кеудедегі ыңғайсыздық белгілері байқалса, дәрігерге барған дұрыс. Себебі қан ағымының төмен болуы жүрек қызметінің нашарлығының белгісі. Үшінші, тістердің немесе төменгі жақтың ауруы. Тістегі кариес, еттің ауырсынуы суық тигенде мазалап ауырады. Алайда төменгі жақ пен тістердегі ауырсыну жүрек ауруының белгілері болып табылады. Ауыз қуысындағы бактерия қанға еніп, тамырларда қабыну тудыруы әбден мүмкін. Бұл өз кезегінде жүрек ауруына әкеліп соғады. Ешқандай себепсіз тістеріңіз үнемі мазаласа, кардиологқа көрінген жөн. Төртінші, қол мен аяқтың ауруы. Сол жақ иығыңыз немесе бірден екі қолыңызда ауырсыну байқалса, бұл жүрек ауруының айқын емес белгілерінің бірі.
Егер жақын арада дененің бұл бөліктерінде соққы немесе зақым алмасаңыз, маманға көрінген абзал. Себебі аяқ артерияларының ауырсынуы перифериялық тамыр ауруының белгісі, яғни аяқтың тамырларында проблема болса, жүректі тексерту керек. 5. Тершеңдік. Денеде қанға адреналиннің жеткілікті. 5. Тершеңдік. Денеде қанға адреналиннің жеткілікті мөлшерін жіберіп, жүрек соғуын тездетеді, ал тамырлар 3 есе күшпен жұмыс істейді. Осыған байланысты қатты терлеу басталуы әбден мүмкін. Бұл өз алдында қорқынышты емес, бірақ онымен бірге айқын әлсіздік пен ауырсыну болса, дәрігерге көрінген дұрыс. Себепсіз терлеу жүрек ырғағының бұзылуы туралы сигнал. 6. Шаршау. Бұл жалпы көп ауруларда кездесетін белгі. Шамадан тыс шаршау, миокард инфарктісі сияқты жүрек ауруының белгісі болып саналады. Егер қимыл қозғалыс кезінде тез шаршасаңыз және бұл жағдай бірнеше күн бойы жалғасса, онда кардиологқа көрінген жөн. Себебі әлсіреген жүрек толық қан айналымын қамтамасыз ете алмайды. Нәтижесінде ағзада қоректік заттар мен оттегінің жетіспеушілігі сезіле бастайды. 7. Естен тану немесе көздің қарауытуы. Көздің қарауытуы көру өткірлігінің төмендеуі түрлі себептерге байланысты болады. Жалпы себеп әдетте қан қысымының кенеттен төмендеуі миға оттегінің жетіспеушілігіне әкеледі. Сондай-ақ естен тану немесе жүрек бұлшықетінің немесе жүрек клапандарының бұзылу салдарынан болуы мүмкін. 8. Қатты қорылдау. Кез келген адам ұйықтап жатып қорылдауы жиі кездесетін құбылыс. Қорылдау шынымен де адам денсаулығы үшін қауіпті, себебі қорылдаған кезде тыныс алу тоқтап қалу мүмкін. Бұны медицинада апноэ деп атайды, яғни оттегі жетіспеушілігіне байланысты адам инфаркт пен инсульт сияқты ауруларға душар болады. Сондықтан да қорылдауды жай ғана әдет деп қарамай, уақытылы қаралған дұрыс. 9. Себепсіз ентігу. Тыныс алудың қиындауы қандағы оттегінің аз екендігінің алғашқы белгісі, көбінесе физикалық белсенділік себеп болады. Оттегінің жетіспеушілігі қан айналымының нашарлауынан өз кезегінде жүректің бұзылуынан туындауы мүмкін. 10. Ұзақ уақытқа созылған жөтел. Көп жағдайда жөтел суық тигеннен пайда болады. Егер жөтел бірнеше апта ішінде басылмаса, дәрігерге көрінген жөн. Себебі ұзақ уақытқа созылған жөтел аллергияны немесе бронхитті асқындыруы мүмкін. Алайда кей жағдайда бұл жүрек ауруының белгісі болып табылады. Жүрекке пайдалы 10 тағам. Уайымсыз дені сау жүрек толыққанды өмір сүрудің кепілі. Бұл үшін көп нәрсе қажет емес. Ол үшін жаман әдеттерден арылу, көбірек қозғалу, жүрекке пайдалы өнімдерді пайдалану. Жүрегіңіздің саулығын сақтау үшін алдымен тамақтану тәртібіңізге көңіл бөлген жөн. Себебі жүрек үшін дұрыс және салауатты тамақтану маңызды. Жаңғақ, бадам жержаңғақ, грек жаңғағы және тұзсыз пісте жүрекке пайдалы. Себебі олар дәруменіне бай. Бұл қандағы қажетсіз холестерин деңгейін төмендетеді және қан тамыр қабырғасын нығайта түседі. Ал грек жаңғағының құрамында омега-3 деңгейі жоғары. Ол жүрек қан тамыр жүйесінің жұмысын жақсартады. Буындар мен иммундық жүйеңізді нығайта түседі. Сонымен қатар терінің баяу қартаюына ықпал жасайды. Зерттеулер көрсеткендей күніне небәрі 30 грамм жаңғақ жүрек қан тамырлар ауруларынан болатын өлім қаупін 20%-ға төмендетеді екен. Кептірілген өрік. Құрамында А және В дәрумендер болғандықтан, кептірілген өрік жүрекке пайдалы тағамдар рейтингінде жоғары орынға ие. Өрік темір, калий және магнийге өте бай. Ол гемоглобинді арттыруға және жүйке жүйесін нығайтуға жақсы көмектеседі. Ескеретін жайт, гипертониясы төмен адамдар сақ болу керек, себебі ол қан қысымын төмендетеді. Мамандар кептірілген өрікті күнделікті 100 грамм пайдалану қауіпсіз екенін айтады. Сұлы. Таңғы асқа сұлы пайдалы әрі тойымды тағамның бірі. Ол адам ағзасына қуат береді, салмақ жоғалтуға көмектеседі, қан диабетінің алдын алады және жүрек денсаулығын жақсартады. Сұлы майының құрамында еритін талшық бар. Ол ағзаға қажет емес холестеринді сіңіреді және оны денеден шығарып тастайды. Қызыл бұршақ, магний, калий, фолий және басқа да пайдалы микроэлементтерден тұрады. Жүрек пен қан тамырларға сондай-ақ бүкіл денеге табиғи қорғаныс болып табылады. Қызыл бұршақтың құрамында қандағы қантты төмендетуге көмектеседі және қант диабетінің қаупін азайтады. Зәйтүн майы. Зәйтүн майы жүрек қан тамырлар ауруларының әсіресе инфаркт пен инсульттың сондай-ақ қатерлі ісіктің алдын алудың,
табиғи құрал болып табылады. Сонымен қатар ғалымдар зәйтүн майындағы алдеин қышқылы рак клеткаларын болдырмайды. Тиісінше, атап айтқанда онкологиялық аурулардың әйелдерде сүт безі қатерлі ісігінің даму қаупін азайтады. Анар шырыны жүрек ауруы бар адамдар үшін пайдалы және қан айналымын жақсартады. Жемістегі темір анемияға жақсы көмектеседі және темір тапшылығының дамуына жол бермейді. Сонымен қатар, адамның жалпы жағдайы мен көңіл күйіне әсер береді. Балықтың құрамындағы майлар жүректің қалыпты жұмыс істеуіне септігін тигізеді. Лосос, тунец, скумбрия және теңіз өнімдерінде жүрек бұлшық етін тамақтандыру үшін қажет нәрсенің бәрі бар. Бұл өнімдерде көптеген пайдалы омега-3 май қышқылы бар. Ол жүрек қан тамыр жүйесінің тоқтау қаупін болдырмайды, жүрек ырғағын сақтауға жақсы көмектеседі. Алманың құрамындағы С дәруменінің көп болуына байланысты қан тамырлары күшейіп, олардың зиянды микробтарды өткізгіштігі азаяды. Алма ең күшті қан тазартқыш және табиғи ауыртпалықсыз. Егер қаныңыз таза болса, жүрек қанды тазартуға аз энергия жұмсайды. Сарымсақ тек суық тиюмен және тұмаумен күресуде ғана емес, сонымен қатар қант диабетімен ауыратындар арасында жиі кездесетін кардиомиопатияның дамуын болдырмауға көмектеседі. Сондай-ақ антиоксиданттық және микробқа қарсы қасиеттерге де ие. Қан қысымын қалыпқа келтіреді және холестерин деңгейін төмендете түседі. Ем болсын, видео пайдалы болса достарыңызбен және жақындарыңызбен бөлісе кетіңіз. Келесі видеода кездескенше сау саламатта болайық. Ауырмаңыздар, дендеріңіз сау болсын. Сіздермен бірге дертке дауа арнасы.